эфирлік отау ТВ-ға антеннаны қалай орнатамыз. Енді мысалға мен бұл антеннаны үйімнің чердагына орнаттым. Оны орнатқанда да мінекей чердактағы тақтайға штакетникті мына саморездермен бекітіп стойка жасап алдым. Осы стойкаға мінекей мына антеннаның хомуттарын кигізіп, сонан соң антеннаның өзімнің жергілікті телевышкама қараттым. Мінекей мына артқы жағын осылай қарап тұрады. Енді әркім өзінің телевышкасына қаратады әрине. Қаратып алған соң, мінекей мына хомуттың мына гайкілерін тартуды ұмытпайық. Енді кабеліне келетін болсақ, мінекей бұның кабелі мынау. Кабельді потолоктан төмен түсірдім сол бөлмеге. Енді бұл кабель жету үшін мен антеннаның өзін сол телевизор тұрған бөлменің тура төбесінен орнаттым. Ал енді бұл эфирлік отау ТВ-ны телевизордан қалай настройт ету керек екендігін келесі сабақта көрсететін боламын. Каналға жазылуды ұмытпайық.